басқаша ғой бұлар шы олард поколение зет дейді маған доступно бір нәрсені түсінікті қылып айтатындай менде ұстаз болған жоқ шыны керек стиліңіздегідей ма бүгіні қонақта айжұлдыз айдарбекова айдарбекова Әдә айдарбекова иә адайбекова иә иә жұлдыз адайбекова ханым түсіндіре алатындай ұстаз болсын деп өзімді бір жағынан сынадым түсіндіре алам ба алмаймын ба мен білмеймін ғой бір жағынан кішігірім көмек болсын адамда бір желание интуиция оянсын деген ниетпен жасадым мен до такой степени үйне ұстап көрмеген адаммын ғой өмірімде білетін кезде қателер кетеді мен бұның қасында мақтағаным емес бірақ бірінші марафонның өзінде кәдімгідей атты қаншама талантты балалар көп екен бізде направление болса оларда оұлар шаба қатысайын десем менің там он көтерме мені айжұлдыз қылған біріншіден анам бір жаздың өзінде бір Құрек екеміз. Құрек екеміз, ә? саттым, достар, екі жүз үш жүз футболка тіктім құран таланбек не байланыстырады екеуіңізді екеумізді үлкен дүние байланыстырады креки екеумізді қрекбылай өзімнің ойымдағы бағаға саттым өзімнің суммамды алдым армысыздар құрметті достар мінекей көптен күткен шоу спикер айдары өз жалғасын табуда бүгінгі бізде ерекше қонақ себебі қазіргі жастарды мен бір ерекше жастар деп айтаймын ыы ә, өйткені қазір қарасаң енді анау бір жиырма жастан асқан бір басқаша ғой бұлар шы онд олар поколение зет дейді иә жаңағы олардың жаңағы өздері бір тәуелсіз болғысы келеді мінекей өздері бір өз анау жетістіктерін өз қолдарымен жасағысы келеді мінекей сондай жастардың бірі бүгін мысалы бізде қонақта айжұлдыз айдарбекова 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 иә адайбекова иә иә yeah. айжұлдыз адайбекова ханым Селам, қош, қош, қош келдіңіз айжұлдыз ханым көңіл күй қалай көңіл күй күшті стиліңіздегідей ма <laughs> <laughs> стилімдегідей жалпы бүгін осы өз сұхбатқа өзім бұрыннан ойлайтын едім сіздің сұхбаттарыңызды қарап осыған бір қатысып кетсем менде өз айтарымды жастарға бір кішігірім мотивациямды беріп өзім ойымды жеткізе алсам деп айтады ғой мысли материальны сол себепті мен дайынмын керемет енді сіз біздің осы уақытқа дейін мынау онлайнда курсыңыз шықты иә изи деген несі бойынша жалпы осының идеясы мынау қайдан келді сізге несімен өйткені киім тігу несі мысалы <су> үйрету басқаларға деген басында мен изи ә, стайл марафонымен шықтым Бұл жерде былай ғой жалпы а, мен өзім кезінде оқып жүрген кезде маған доступно бір нәрсені түсінікті қылып айтатындай менде ұстаз болған жоқ шыны керек Үгі. себебі мен ә, жалпы музыкалық мектептен бірден секірдім кейін киім дизайн саласына адамдар маған басқаша көзқараспен қарады сен музыкальныйдан келдің демек сен қолыңнан келмейді деген понятие болды да бірақ сол кезде мен барынша берілген жоқпын тырыстым алғарай қарай шаптым жүрдім өз күшімен әйтеуір жоқтан барды жасап талай ақшам кетті оқыдым бұның барлығын сосын осыдан өткеннен кейін мен ойладым Расуш мен бұдан өттім менен кейін де тура жас поколение зе бұл ситуациядан әбден өтуі мүмкін да сол себептен де да мен оларға бір жеңіл болсын оларға нақты тиянақты бір түсіндіре алатындай ұстаз болсын деп өзімді бір жағынан сынадым Құмын. түсіндіре алам ба ба мен білмеймін ғой Құмын. бір жағынан ыыы ә, кішігірім көмек болсын адамда бір желание интуиция оянсын деген етпен жасадым бірақ бірінші марафонның өзінде кәдімгідей атты бәрі жақсы ойдағыдай болды мен күткен жоқпын қаншама талантты балалар көп екен бізде мысалы поколение зет, зетті мен бір түсінгенім бір направление болса оларда олар шабат бір шапқанда кәдімгідей қолдарынан бәрі келеді мен осыны түсінгеннен кейін м жалғыз изи мен тоқтап қалған жоқпын одан кейін ары қарай курсым басталды ол более кішкене күрделі ана а, марафонға қараған кезде бірақ екі жерден де да, нәтиже өте жоғары дәрежеде Мен түсінгенім сол себептен жастарда үлкен потенциал болашақ бар сізді енді барлығымыз жанар айжанованың қыз деп білеміз мысалы әлеуметтік желіде іі жаңағы айжұлдыз адайбекова деп жазсаң міндетті түрде жанар ханым шығады жаңағы жанар айжанованың қызы жанар айжанова қызын жаңағы ұзатқалы жатыр екен деген сияқты жаңалықтарн бойынша жалпы осы сіздің қазіргі таңдағы енді жетістігіңіз ба мынау көтеріліп бара жатқан әйтеуір бір кішігірім болса жетістігіңіз бар ғой мысалы сол Жанарханның жанар ханның арқасы ма көбісі соны айтып жатарды ғой мысалы сіз соны ба иә мінекей мен қатты менің трамплинға секіруіме жанар мамам әсер етті мойындаймын мені айжұлдыз қылған біріншіден анам себебі анамның так так деген тоқтатқан кездері болмаса берген ақылдары болмаса мен қазіргі айжұлдыз болмас едім талай маған шектеу қойды да негізі бұрын енді подросток болған кезде ренжисің ғой бұндай заттарға неге маған шектеу қояды неге былай солай деп бірақ қазір қарап отырсаң құдайға шүкір жемісін біртіндеп біртіндеп көріп ватырмын мысалы сол себептен анамның еңбегі зор мен бұны екі жүз процент мойындаймын шыны керек мен ыыы ә, түсінем кейбір балалар бар мойындағысы келмейді өзім шықтым дейді бірақ демек қанша жерден өзім шықтым десем де бұл жерде анамның берілген қаншама тері бар қаншама маған үміті бар бұл біріншіден екіншіден мен бала кезінен ыыы қанша жерден кішкентай жалғыз қыз болып өссем де маған ответственность орысша айтқан кезде өте көп болды маған сенім өте көп болды ата анам жағынан сол себептен де бұл маған бір кішігірім мотивация болды не болса да ыыы барлығын дұрыстап тиянақты дұрыстап жасау дейтін өзімде бір. жақсы енді сіз мысалы қазір ы үйретіп жатырсыздар иә жаңағы киім тігуді үйретіп араларында мысалы сіздің аудиторияңыздан көп байқаймын сіз сияқты болғымыз келеді дейді сіз сияқты ыыы ә, осылай киінгіміз келеді сияқты жұлдыз болғымыз келеді сіз сияқты танымал болғымыз келеді дейді мысалы оларда шанс бар ма мысалы ол жастарда өйткені енді сіз жаңа айтывоатырсыз анаңыздың танымалдығы біраз көмектесті енді сізгеш мысалышы, оларға мүмкіндік бар ма қалай ойлайсыз мм бұл кісілерде жалпы оқып жатқан мүмкіндік менен қараған кезде одан да артық себебі оқып жатқан қазіргі жастарда поколение зед менде демек кішкене болса да поддержка болды иә менің ата анам бәрібір сол сферада жүрген адам бірақ қазіргі жастар аш демек аш жастардың ә, ойлары барлығы тез орындалады да себебі олардың ниеттері бар ыы ә, айтады ғой ниеті бар адамды құдай өзі жетелейді деп сол себептен мен ойлаймын менің қасымда сіздерде 300% процент шанстарыңыз одан әрі көп. тіпті бұл бір жағынан плюс деп есептеу керек менің ойымша басқаша мышлениемен ойласа негізі солай Үхым. а оларға а, мысалы енді мысалы киім тігіп мысалы не үшін келеді сіздің курсыңызға сіздің енд не үшін сұранысқа қатты ие болып кетті құпиясы неде ол сіздің негізі сіздің ойыңызша менің ойымша ыыы ә, біріншіден қазіргі осы кезге дейін мен қаншама өзім курстарды көрдім иә ә, марафондарды көрдім қатысайын десем менің қалтам оны көтермейді яғни қымбат өте қымбат ғым. сосын бір күні болмаса бір күн жарайды деп өзім төлеп оқып көрдім оқыған кезде ең оңай нәрселерді сай емес бағаға жатыр да өте тез оқытады өте некачественно оқытады ә, бір жағынан ойладым бұл тек қана адамнан ақша көру сияқты бір процесс болып көзіме елестетті мен бұның қасында ә, мақтағаным емес сразу айтайын бірақ бұның қасында демек мен дұрыс білімді качественный білімді тиімді бағамен беру мен мақсатым осы болды жалпы менің мақсатым бұл жерде максимал тұрып максималды тұрда бір байып кету емес менің мақсатым өзім максималды түрде біреуге полезный болу бұл жерде мақсатым сол себептен ә, осындай ниетпен бұл курстың барлығын жасап жатырмын және бұл жерде жалғыз менің еңбегім емес бұл жерде қанша команда бар операторлар бар иә менің наставнигім бар маған жол көрсететін ы еңбек көп бұл жерде бірақ түбі еңбектің түбі бір берекелі болады деген ниеттемін солай да болып жатыр шүкір қанша адам оқып жатыр қазір так менде қателеспесем курстарыңызда қазір осы уақытқа дейін сіздің бастағаныңызға қанша уақыт болды және қанша адам оқыватыр қазір сізде бастағалы маған көп уақыт болған жоқ бір бірнеше айғана ғана болды бірақ бірнеше айда кәдімгідей нәтиже көрдім демек ә, бір жағынан ол бір немді көтер жіберді де ішімдегі состояниемді рухымды көтеріп жіберді былай грубо говоря енді былай есептеген кезде бір үш мыңға жуық адам оқып жатыр үш мыңға жуқ да, курсымда марафонымда жа екі, шайы, екі шайы, үшінде, үш ай иә былай қателеспесем иә иә екі үш айдың ішінде үш мыңдай адам сізді е оқып жаңағы сіздің біліміңізді алып жатыр иә білімді алып жатыр бұл жердегі ең басты мақсат жалпы адамның саны емес ең бастысы качество мен әрдайым тіпті адамдарға бір нәрсе айтқан кезде де бір нәрсе ыыы айтатын нақты ойым адам бір саланы бастаған кезде оны бастап жарты жолда қалдырып кетуге болмайды бұл өте үлкен қате деп ойлаймын да мысалы бір бастағаннан кейін ар жағында долгосрочный перспективаға жоқ дегенде адамның бір сондай желаниесі болу керек точкасы вот сол кезде кез келген іс демек ыыы міндетті түрде орындалады Оған енді екі жүз процент сенемін нақты мақсат болу керек дейсіз ғойқрыс қайда бару керекенін білу керек дейсіз ғой қараңыз енді бұл сапалы деп жатырсыз а ә, сапалы мен сапасыз қалай ажыратадыыз осы курстарды енді сізден бөлек мысалы мен байқаймын тағы да әртүрлі тігін курстары бар мысалы қазір барған сайын сізден кейін де қазір көбейіп ватыр мысалы сапалы мен сапасыз деген қандай түсінікте айтқыңыз деп отыр сол сапалы бұл жерде тек қана мата мен киім ғана емес бұл жерде ең бірінші подача стиль і этика бар иә бұның барлығы сапа деп есептелінеді менің түсінігім бойынша одан кейін ыы сапасыз дүние қандай ы сөз көп бірақ түпкі мағына жоқ та ал менің беретін основной затым четко ясно бір екі үш предложение болуы мүмкін бірақ демек ең қолына ине ұстап көрмеген адамның өзі осы бір екі сөзден ақ уже кәдімгідей дайын тұру керек қой барлығын түсініп кірісіп кететіндей сапа деп осыны ойлаймын мен менің түсінігім бойынша ал нәтиже не сіздің ойыңызша мысалы студенттеріңіздің нәтижесі деп не деп ойлайсыз сіз нәтижесі демек жасаған бірінші шағы мысалы ниеттеніп қанша жерден ар жағында қорқыныш болса да бір эйфория сезім болып тұрады ғой оқимын ба оқымаймын ба деп тұрған кезде жарайды оқиын осы көрейінші деген бірінші шағының өзі уже кәдімгідей і нәтиже деп ойлаймын нәтиже міндетті түрде бірінші попыткадан идеально бір изделиені тігу емес бұл өте қате тігетін кезде қателер кетеді менің өзім бір футболканы тігу үшін бұрын үш ай уақыт кеткен менде мен до такой степени ине тү... ұстап көрмеген адаммын ғой өмірімде бірақ ыыы қанша жерден маған ешкім сенбесе де демек мен ар жағымда не мықты болды да верам өз өзіме сендім сол мен алып шықты сол себептен басқа адамдарға да мен осы, осы затты айтамын да қорықпаңыздар бірнәрсе жасайсыздар ма көріңіздер қателесесің тұрасың құлайсың ничего страшного тұрасың да шаңыңды қағасың ары жүресің ең басты мақсат осы жерде осы айтқан кезде смысл жизни в самой жизни ғой негізі жақсы мысалы енді жа, сіздің қазір студенттеріңіз киім тігуді үйреніп ал қайда барады соңында бұлар тек қана сол киім тігіп өздеріне киім үшін оқи әлде не мақсатта оқиды бұл жерде әркімге әрқалай ыыы ә, кейбір жандар өздері үшін киім тігіп бақытты бол, болса болады әркімнің қалау әртүрлі кейбір жандар бұл киімді бір үлкен бизнеске айналдыруға болады яғни менің өзім киім саласымен бірнеше миллион теңгеге дейін табыс тауып үйрендім басында өткен жоқ себеп менде киім тіккеннен кейін бір страх пайда болды сата алмадым бірақ оның өзі үлкен бір психология екен түсіндім да егер сен өз киіміңе өзің сеніп өзің жақсы көріп тұрсаң демек ол киімді барлық адамдар қабылдайды сол себептен де ә, жоқ дегенде бір киіммен мысалы айына бір үш төрт миллион теңге шығуға болады сто процент гарантия болады себебі өз басынан өткен дүние бұның барлығы мхм сол кезде оны қалай бизнеске айналдырады сол кезде оны айталық бір киім тікті мысалы ол күніне бір адам айына қанша киім тіге алады және оны қалай ақшаға айналдыра алады сол осы жайлы бір айтып беріңізші өз көзқарасыңыз маған қызық болып тұр оны қалай бизнеске айналдыруға болады бұны бизнеске айналдыру қиын емес Ғы. себебі ең бастысы киім саласында адамдар сложный изделие жасаймын деп құрып қалады да негізі бұл жерде негізі ә красота ә, в простоте дейді яғни оңай тиімді заманауи әсіресе қазір көп қой мысалы жастардың кумирі кім билли алиш иә уилл смит уиллоу смит, уилл смит джейден смит бұның барлықтары бір ііі ә, оверсайз яғни бір стильмен жүреді да заман сондай уже жастар сондайға кеткен демек егер жастардың спросы осы болса жастар осындай заттарды кие алса жақсы көрсе тура осы направлениемен яғни ә, неше түрлі әдемі со бір екі элементтерді қосып неше түрлі киімдер тіксе болады жоқ дегенде мысалы мен бір жаздың өзінде бір екі жүз үш жүз футболка тіктім оның барлығын саттым өзімнің ойымдағы бағаға саттым өзімнің суммамды алдым сол себептен бизнеске келген кезде бұл өтте, қорқатын нәрсе емес та ә, ііі өкінішке орай біздің қазақстанда қазір бұл фэшн сфера енді енді дамып келе жатыр ғой бірақ бұны ы үлкен кісілер бір қорқынышты нәрсе сияқты көрсетеді да Ба, барғаннан кейін бітті ақшаны шашылады не любой бизнесте ақшаны шашылады любой бизнесте сен взлеты падение болады бұған сен көнуің керексің бірақ бір бастағаннан кейін бұл бизнестің дәмін татып алсаң ары қарай оңай болады саған негізі оқырмандарыңызға қыздар отыр мына жерде сіздің жаңағы нелеріңіз нелерің, жан жанкүйерлеріңіз отыр қанша ақша керек айына мысалы осы бастап кету үшін мысалы ше айталық ол қыздар үшін жас қыздар мысалы олар тапқысы келеді үш жүз мың бес жүз мың қаншамен бастауға болады ақша шашу дегенде енді ойлап қалуы мүмкін миллиондарды шашу деп мысалы да мысалы мен өзім қалай бастадым ыыы мен он мың теңгеден бастадым он мың теңгеге барып былай грубо есептеген кезде бір бес мыңнан матасын алдым екі метр иә мысалы ыыы ә, ары қарай өзім конструирование барлығын жасадым жасадым да демек бес мың теңгеге алып оның мың теңгем ғана болды сенесіз ба барахолкаге бардым трикотажный матамды алдым өзім бірінші изделиемды тіктім да бұл изделие мен көңілімнен шықты ұнады Дополнительный бір екі аксессуарын тақтым да бұл изделиені жиырма мыңға саттым себебі неге себеб бұл бренд монт дедім да таптым маған табыс келді ғой бес мыңнан тура сол системаны қайталай бердім қайталай бердім өзім ар жағымда сенім болып қайталай бердім сөйіп он мың теңге салдыңыз жиырма мың теңге шығарып алдыңыз дұрыс а бес мың теңге салдым мен он мың емес оның просто енді бес мың былай таксиге ақшам ғой жүріп ары беріп жүруім тамағым бар ол жерде ол кезде енді ыыы ә, киім саласын жақында ғана бастадым ғой мен өзім бірақ бұғанға дейін яғни ұйқысыз түндерім оқыған бұның барлығы енді енді маған жемісін беріпватыр да бұл біріншіден екіншіден көбісі ойлайды жанар айжанованың қызы болғаннан кейін бітті оңай барып анасынан сұрайды бүйтеді сөйтеді деген әңгіме енді м өкінішке орай бар бірақ ә, мен бұл әңгімеге де көндім қабылдаймын себебі халықтың барлығын көндіре алмаймын мен өз өзімді нәрсе үшін доказать еткім келмейді яғни мен как она есть шынайы болғым келеді да сол себептен осы күнге дейін құдайға шүкір мен былай анамның мойнына ешқашан да отырмаппын бәрібір менде қанша жерден анам танымал болса да өзімнің бір ответственность ішімдегі стимулым бар сол себептен де ә, ә, жалпы ұзын сөздің қысқасы бизнесті бастарда басында қатты шашылып керек емес себебі біздер басында брендинг барлығын барлығын ойлаймыз да түбі сататын кезде тұрып қаламыз да тұрып ары қарай жол жоқ сияқты болады қорқасың қорқыныш сезім істейді екінші қорқыныш сезім слайдтарды көрсете береді сөйтіп құлай бересің құлай бересің ал бұл нәрседен құтылу үшін элементарно осындай заттардан баста болды айтарым осы әдемі керемет ал енді зат футболкасын тікті айталық сіздің жаңағы курсыңызға қатысты бір өнім тікті иә өзін. өзінің футболка болу басқа нәрсе соны сату үшін не істеу керек қандай каналдары бар бір фишкаларыңыз бар ғой бөлісетін мінекей былай істесеңіздер тезірек сатуға болады мінекей мына каналды қолданыңыздар деген сияқты қазір құдайға шүкір 21 бірінші ғасыр бәрі бар ғой сатуға бірақ ең күшті сатылатын нәрсе негізі көп адам қадірлей бермейді сторис арқылы сатқан күшті да? Үғым. мысалы yeah, инстаграмға иә yeah, yeah. ең үлкен қате мысалы инстаграмға киімдерді салып қояды да сторис жоқ адам қарайды сұрақ қояды жауап жоқ сол себептен күнделікті күнделікті адамдар сенің сторисіңды сағынып іздеп қарайтындай состояние болу үшін кез келген изделиені шовты көрсету керек тіккен кезде қандай мата түсіндіру керек бұны жуған кезде қалай жуу керек бұның матасы басқа футболка қараған кезде не үшін бұл футболка мысалы алу керек иә шел нешімен ерекшеленеді барлығын түсіндіріп егер айтсаңыздар адам кәдімгідей ойланады бұның өзі бір кәдімгідей психология да біліп алсаң бірақ күнделікті адам активный болып тұру керек ең басты мақсаты осы мына жерде тұрақтылық фото видео сосын ә, міндетті түрде бір қатты видеоға шығындалып керек емес деп ойлаймын бастап кезде себебі басында да сондай болады реклама күшті бірақ изделие жоқ та қайтадан сатылып кетеді жүз футболкаға тема ролик түсіреді бірақ жүз футболка рано или поздно бітеді ғой ары қарай болу керек қой егер запасың болмаса бастапқы кезде осылай жай ғана сториспен сатып үйрену керек сіз мысалы байқап отырмын монт иә брендіңіздің аты монт мысалы а -а -а жаңағы киім тіккен қыздарға бренд қою маңызды ма басынан бастап бір атау берген не берген әлде онсыз ақ істей беруге болад ма өйткені бәріміз енді сіз десе монт деп білеміз монт десе ай жұлдыз еске түседі Негі, да мысалы негізі качестводан бастау керек ыыы киімді бастамай тұрып қазір сенде мүмкіншілік болмаса да бірақ өзіңнің брендіңді уже ойлап қою керек себебі сен бәрібір жалғыз ғана киіммен алысқа бармайсың ол ең бірінші бренд болу керек соған тырысу керек та барынша ол біреуге ертелі біреуге кеш келеді бірақ бәрібір ол келетін нәрсе ыыы ә, изначально киім дайын болса да бірақ бренд миыңда жүру керек қой ә, себеп менде де да солай болды басында изделиені тіктім ә, оны саттым одан кейін барып мен ә, сумма жиналғаннан кейін өзім брендімді жасай бастадым уже я вложила орысша айтқан кезде ары қарай ә, брендирование кетті өте көп жұмыстар бар да бұл жерде ипны аштым сөйтіп сөйтіп кете береді ғой өзі керемет ал жақсы енді мысалы үйретіп жүрсіз бізде көбісі бүйтеді оның үйрететіндей қандай бір дәрежесі бар екен бір нәтижесі бар ма мысалы қандай оның үйретуге құқығы бар дейді мысалы мен білем, сіз осының барлығын үйрену үшін шетелге барып оқыдыңыз иә шетелден үйреніп келдіңіз осы жолы айтып беріңізші мысалы сіз қайдан оқыдыңыз оны қайдан үйрендіңіз бұның барлығын ға, бұл жерде елуді елу десем болады жалпы ішкен құдығына түкірме дейді осы жердегі д ұстаздарым да көп нәрсе үйретті маған оларды өте қатты әлі күнге шейін жақсы көремін сыйлаймын қанша түсінбесем де әйтеуір қасында жүріп мынау былай екі выточка былай болады деп жүрген моменттер болды бірақ мен і процент именно германия кеткен кезде ашылдым мен ахен қаласында оқыдым киім дизайнеріне бір жыл оқыдым сол кезде біздің ректор барлығы бізге полный свобода берді ешкімді шектеген жоқ мысалы бұл ө қазақстанда жалпы алматыда оқулар жақсы бірақ сәл сәл шектейді адамды Ауыл ол жақта саған толықтай свобода береді не істесең ол істе мен саған көмегімді беремін советімді берем дейді демек осындай кезде адам ашылады екен қатты яғни ойынды жасау үшін сенде толықтай бір еркіндік болу керек ештеңеден қорықпау керек ыіі мына цвет мына цветпен сочетаться етпейді дейтін понятие болмау керек қой мүлдем болмау керек экспериментке экспериментті жасасаң басыңда жаса құласаң басыңда құла дейтін түсінік менде себебі басында осыны ашып біліп алмасаң кейін сен бәрібір мына жаққа да мына жаққа да бара алмайсың да өзің жолыңды білмейсің өзің жолыңды білу үшін басында қателесіп алу керек менің ойымша сол себептен бұндай заттардан қорықпау керек менің өзім бір екі үш жыл өз өзімді таба алмай жүрмін иә яғни өзім стильім мен кіммін қалай киіну керек жалпы стиль деген не дизайнер болу қалай деген сұрақтар ұйқы бермеу керек қателесу нормально нормально қиын емес ата анасы қолдамайтын қыздар бар мысалы айтады көбісі мысалы міне әке шешем рұқсат бермейді мысалы осыны істейін десем мысалы әлі өзім осы саланы қызыққанмын жаңағы өзім дизайн жасағым келеді ерекше бір стильде болғым келеді бірақ соған ата анам рұқсат бермейді осындай жағдайда не істеу керек сол адамдардың бірі мен алдарыңызда отырмын ыыы ә, негізі адам сылтау іздесе іздей береді сылтау мың сылтау табылады адамға бірақ демек өсетін адам бір нәрсеге жетемін дейтін адамда препятствие дейтін понятие болады яғни міндетті түрде сені ең жақын адамң құлатқысы келуі мүмкін иә бірақ ол саған жаман болсын деп құлатпайды оның аржағындағы ар жағындағы ойлау системасы соған сеніп тұр да ол кісі сол үшін саған айтады жақсы болсын деп бірақ енді сен ол адам емессің ең бастысы сен өз өзіңді да алдамауың керексің егер нақты бір сфераға барғың келсе ол сфераны сен көруің керексің тіпті мынандай да ситуация болады бір мысалы дизайнер боламын дейді адам дизайнер саласында оқып келеді бірақ түсінеді оныкі емес екен. вот сол үшін да міндетті түрде қай салаға бармай тұрып сен ол саланы бірінші зерттеп алуың керексің сен сол саланың кухнясында болуың керексің жүз процент күні түні еңбек етіп ыы күйетін кезінде күйіп ине қолыңа қадалатын кезде қадалып бірақ демек шыдап соңына дейін тұрақты соңына дейін баруың керексің менің ойымша сол үшін сылтау іздемеуге адам тырысу керек бірақ мен ойлаймын қазір поколение зәт бұндай нәрседен аулақ деп себебі құдайға шүкір қазір ата ананың беретін поддержкасы жақсы мен өзім былай статистика неден неден қарап зерттеп отырам. Жаманымен жаман емес жағдай негізі бар иә қолдайтындар көп көбейіп кележатыр көбейіп келе жатыр шүкір осыған себебі қазіргі заманауи түсінік өзгеріп өзгеріватыр да бұл жерде бәрібір үлкен кісілердің өздері тыңдамаймын деген өзінде де да, ә, жастар әсер етеді ол кісілерге бәрібір тыңдайды да түбі сол себептен қорықпау керек ыыы қорқыныш ол бір процент қана миындағы слайдты ұмытпау керек ндай ғой енді ата ана не үшін қорқады себебі ертең сіз бір үлкен қателік жіберіп қояд ма ертең мысалы бір қатты құлап қала ма яғни баласының былай айтқан кезде қатты қайғырмас үшін иә ертең баласына жаны ашығаннан ғой дұрыс айтасың мысалы сізде мынандай болады ма бір ақшаға күйген кезіңіз бір банкрот немесе бір үлкен біраз ақша салып анау қатты көңіл күйіңіз түсіп сондай кездер болды ма сізде мен сіздерге бір қызықты оқиға айтайын мен бірнеше сумма жинадым да бір кезде мен осы екі мың қателеспесем екі мың он жеті он алты он жетіде бәріміз жақсы көретін группа бар ғой найти солардың фанаты болдым бір өлеңдерін тыңдап бір кезде маған ой келді неге осы балаларға мен бір киім тігіп бермеске дедім де да, жүрдім жүрдім да, бүкіл өзім тапқан ә, сол кезде бір бір миллионға жуық ақшам болды алдым да барлығын киімге ә, құрттым өзімнің жаңа брендімді бастап кеттім сөйтіп сөйтіп бүкіл миллионды жоқ қылдым ең соңында ә, мен киімді да алмай қойды алған жоқ қабылдама өйді, қабылдамай қойды маған звондап айтты хабарластым өзім мен сіздерге осындай киімді не істегім келіп тұр бергім келіп тұр еще мен бесплатно беремін дедім алыңызшы бір рет киіңізші мен мәз боламын десем ай ә, айжұлдыз сенің киімің қатты фэшн маған ренжіме бірақ саған болашақта сәттілік тілеймін біздің балалардың киімі бөлек мүлде деді бірақ бұндай кезде менде екі ғана состояние болды либо мен қазір депрессияға кіремін <с құлтқы> күн түні жылаймын немесе осыдан сабақ алып мүмкін шынымен зерттеп көрейінші мен әлі мүмкін бұған дайын емес шығармын деген ой болды да мен зерттеп түбін түптеп оқып неден қазақстан фэшниктен бір ақ шықтым ғой демек кез келген провалдың өзі саған бір толчок болуы мүмкін керісінше жаңағы сол қабылдамаған қабылдамаған Ө, нәрсе сізді фэшн wикқа баруға көмектесті ма сол көмектесті ә? әсерін тигізді себебі мен андерграунд ыыы ә, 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 мысалы неше түрлі стиль бар ғой qю поп стилі бар иә бұның барлығын Ө, білген жоқпын қатты аса менің ойымша дизайнер ол любой стильде киінеді бітті деген сияқты бір түсінік болды да өзінде себебі білген жоқпын иә жет жеткіліксіз болды бірақ соның арқасында маған бір толчок болды да ана кісінің сөзі демек өтіп кеткен шығар маған кәдімгідей оқып одан кейін зерттеп киім саласын зерттеп ыыы ә, неше түрлі дизайнерлерді қарап қалай болды екен оларда мүмкін мен де құлап жатқан сәтім бекер емес шығар деген сияқты ой келді да сөйтіп, сөйтіп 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 өз өзімді бір бір өсіріп алдым керемет әдемі Нау ыыы стилистке вкус деген маңызды де? иә маңызды яғни мысалы қалай дамытуға болады ол туа бітеді ма, әлде ол кейін өмір бойы қалыптасады ма ол өмір бойы қалыптасатын нәрсе мен туа салап, мықты дизайнер стилист болып кетеді дейтін адамдарға сенбеймін бұның барлығы өтірік әңгіме құдайдан шынымен берілетін нәрсе ол суретшілік деп ойлаймын сурет сал енді бір бір құдайдан иә а демек кез келген басқа профессия адамда ынта болса бір желание болса любой нәрсеге үйренуге болады бірақ ыыы ә, адамды өсіретін қателік тек қана қателік қателіктен артық ұстаз жоқ деп ойлаймын себебі әрбір сенің фейлың келесі ыыы өтетін жолға көпір болуы мүмкін да менің ойымша сол себептен ең басты қателік жасаудан қорықпаңыздар себебі ол өмірдегі бір ритуалдардың бірі болу керек та қорықпау керек ондай нәрседен сіздің арманыңыз не қайда барғыңыз келеді қайда бара жатсыз қазір мысалы үнемі қараймын әйтеуір бір іс әрекеттер жасап ананы тігіп жатасыз курс жасап жатасыз бір әйтеуір б движениеде жүрген қызсыз да мысалы шы қайда бара жатырсыз қайда арманыңыз не менің түпкі арманым негізі ол ар жағында өзім ішімде бар да бірақ былай сырт жағасын кішігірім айтатын болсам максимал түрде менің ыыы ә, осы өсіп жатқан өспірімге иә өспірімдерге ыыы ә, қорқатын адамдарға пайдам тию максимал түрде жалпы мен осы өмірге келдім демек менің бір кішігірім миссиям бар мен оны мойындаймын мен оны сеземін кез келген маған берілген бір қасиет иә айтайын бір ұстаздық қасиет болуы мүмкін мен оны білмеймін ә, бір дәреженің өзі бекер емес демек мен осы құдайдың беріп жатқан затын дұрыс пайдалана білгім келеді егер құдайдың беріп жатқан нәрсесін пайдалана алмасам ол маған бір ауыр тиюі мүмкін да сол себептен енді жүз процент деп уәде бермей ақ қояйын себебі мен де пендемін мен де қателесемін бірақ демек хотя бы жоқ дегенде менің мені тыңдап бір екі процент адам өссе оның өзі өмір бойы бір мақтанып өтетін затым болады да сол себептен мм менің мақсатым адамға көмегім тию адамға барынша мотивациямды беру ыыы қолымнан келгенше көмектесу мақсатым осы жалпы кітап оқисыз ба оқимын қандай кітаптар соңғы кітаптарыңыз қандай мен енді соңғы екі жыл эзотериканы оқып жүрмін мысалы эндрю мэйтьюзді оқимын иә вадим зеленд өте көп маған көмегін тигізді мысалы транссервинг реальности кітабы ыы ә, көптеген понятиелар бар иә психосоматика яғни эзотерика көп нәрсені қамтиды екен мен бұғанға дейін яғни екі мың жылға дейін бұл тема мүлдем зерттеген жоқпын демек енді болады ғой подрост болғаннан кейін роман оқисың сиссиляхернен бастадық та бәріміз кейін бірақ уже осознанно джон кеха барлығын оқып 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 энтони робинс иә бұның барлығы кәдімгідей ыы ә, бір кішігірім ұстаз деп есептесе болады себебі біздің ең үлкен қателік біз оқимыз оқығаннан кейін кітап оқығаннан кейін әрекет болмайды одан кейін депрессияға кіресің конечно депрессияға кіресің егер сенің жасап жатқан дүниең болмаса сол үшін егер бір бизнес бір нәрсе бастадың ба міндетті түрде жоқ дегенде күніне 20 минут жеткілікті одан артық керек емес артық қыламын деп тыртық қылып адамдар құртады сол себептен күнделікті тұрақты бір 20 минут уақытыңдарынашы таң атпай тұрып на свежую голову кітап оқу керек бұл менде уже бір талқыланатын нәрсе емес та күнделікті менің рутинам жақсы көремін өзім әдемі рутина таңертеңнан бастап примерно не істейсіз қалай басталады таңңыз не қандай бір жаттығуларыңыз бар ма өзіңізді қалай бір шабыттандырасыз ба осы жайлы өйткені білемін ыы сабджули деген өздеріңіздің нелеріңіз б талпаларыңыз бар өздеріңіздің бір сияқты жанкүйерлеріңіз бар сол жайлы айтып беріңізші мейірбек мырза менің таңым ерекше атады да негізі жалғыз өзім оянсам бір жөн мен міндетті түрде бес жарымда аудитория мен чемпиондармын деймін аудитория деп айтпаймын кез келген адамды өзім дәрежемде көремін да чемпион оян деп тұрып өзім сторис саламын екі парақшаға да күнделікті ә, оларға тапсырма берем, қазір марафондарым өтіп жатыр дамуға қатысты мысалы көп тапсырмаларын беремін видеоуроктар контенттер бұның барлығы ә, талқыланатын нәрсе емес күнделікті шығып тұрады бірақ бұның барлығына өзім жауап беремін себебі ә, марафон марафонның өзінде жоқ дегенде бір алты мыңға жуық адам қатысып жатыр да қазір өзім закрытый аккаунтым бар алты адам өзі маған ә, үлкен бір жауапкершілік әр адамға өзімнің жақын адам сияқты қараймын да бауырым сияқты сол себептен максимал түрде былай ғой мысалы адам тойға барып сарқыт алады ғой ең тәтті заттарын үйдегі адамдарға апарамын деп тура сол сияқты мен керек білімді аламын да өзімнің өспірім поколение зет бар қырықтағы үлкен бизнесмен ағалар бар марафонға қатысып ватқан сексендегі екі өзімнің жақсы көретін үлкен кісілерім бар кәдімгідей оқиды маған отчет тапсырады сол себептен мен өйтіп ә, бір күнім бекер өте салатындай менде шанс жоқ та себебі мен үлкен жауапкершілікте жүрген адаммын қазір маған қателесуге мүмкіндік аз аудиторияма айтамын қателесе бер бірақ мен қателеспеуге тырысамын да бұл жерде сол себептен ә, менің рутинам қызық солай таң атпай тұрамын ы ә, өзімнің күнтізбемді жазамын күнтізбе жазбасам менің күнім быт болады не істеп жүрмін вообще не кетіп жатыр уақытым қайда кетіпватыр білмеймін да сол себептен бірінші күнтізбе жазамын өзімнің ыы ә, жаттығуларымды программамды беремін аудиторияма ары қарай сөйтіп сөйтіп кетеді жұмыстарыммен жүгіремін курсыма дайындаламын мм қанша тұрады сіздің курстарыңыз курстарым марафондарыңыз ыыы ә, марафон қымбат емес марафонда бұл жерде цель жалпы қайтадан айтамын қарапайым халықты өйтіп тонау жеу емес менің мақсатым әр нәрсенің құны болады да сол себептен ә, бір күлкілі баған қойып қойдық мың тоғыз теңге дейтін кез келген адам оқи алады себебі даму дамитын адам жеті жас па жетпіс жас па маңызды емес дамитын адам әрдайым құқығы бар даму үшін сол себептен ә, кезгелен кез келген жан бұл жерде қатыса алады және де бұл ең үлкен өзімнің ойлап тапқан бір фишкам менің әрбір даму марафонымда ыы ә, маңызды ешқашан да даму марафонына қатысып көрмеген адам қатыса алады себебі менде ке бүкіл жерде программа нөлден басталады яғни қайтадан басынан бастап қайталаймыз а, бірақ әр кезде әртүрлі программа болады бірақ нөлден бастаса болады демек мхм ә жұлдыздың табысын айтуға болаы ма ай сайынғы айлық табыс қанша жалпы осы курс марафонды қосқан кезде менде бір бір айына жоқ дегенде бір он бір он миллиондай ғой он екі миллион табыс иә табыс иә теңге бірақ бұдан бөлек менің заказдарым бар менің музыкалық табыстарым бар мен бұдан бөлек егер уақытым болса тіпті сериалдарым да бар ол жақтан да бір жоқ дегенде өлдім дегенде бір бес алты миллион болады ғой қуанасың жастар үшін <laughs> бірақ ө... қай, қай жылғысысызтоқсн 95. бес тоқсан бесінші жылғы жастар осылай біз қайда болдық дейсің ғой <laughs> <laughs> и ешқашан э, да кеш емес мысалы ө адамды ең құртатын нәрсе мен түсінгенім өкініш сезімі да мен м қазір отызға келдім қырыққа елуге келдім үлгере алмай қалдым жастар өссін дейтін қате түсінік та өсетін адам алпысқа келіп те миллиардер бола алады ол бір алланың ғана дегенімен болатын нәрсе да сол себепте мейлі сен жетпісте бол ар жағында бір желаниең болса смело жасауға болады себебі нестандартные мышление сені нестандартный бір затқа алып келеді мен бұған сенемін көзім жетті жүз процент ақша дейтін дүние ол қатты қиын нәрсе емес ақша табу үшін адам қиналып күні түні өліп еңбек ету дейтін мағына емес кішкене мышлениең басқаша болса басқаша бір көзқараспен қарап көрші зерттеп көр өзіңнің салаңды иә сол кезде саған жаңа идея жаңа энергия келеді қай жерде жаңа ой бар сол жерде әрдайым жаңа энергия бар жаңа энергиясы бар адам қандай адам өзінің соңынан адамдарды ерте алатын сөзі өте алатын адам деп ойлаймын сол себептен да кеш емес да кеш емес бұндай ойды вообще алып тастау керек мидан мидағы құрт қой бұның барлығы қайдан үйреніп алғансыз мотивацияны мотивация білмеймін мотивацияны енді мен кереметпін аспаннан түсіп мотивационный болдым деп айта алмаймын кезінде болды моменттер бұндай заттарға сенбеймін скептик болған моменттер болды бірақ демек менің бала кезімнен өсіп жатқан сферам үлкен кісілер болды мен ә, анам гастрольге мені өзімен бірге алып кетті анамның қасында әрдайым осындай ә, талантты адамдар иә бизнеске қатысты адамдар болды мен кішкентай балалармен ойнаудың орнына сол кісілерді мен бес жасында бір досым болды василий дейтін кісі жетпістегі сол кісінің берген мотивациясы әлі күнге шейін есімде маған ол айтатын а ол ә, кезде айка дейтін мен айка екі ә, аяғың жерде болсын миың космоста болсын дейтін ол кісі сол кезде ойлайтынмын ол қалай деп түсінбеймін ғой бес жастамын өскенде түсінесің дейді бірақ әлі күнге сол кісінің сөзі мен мына жерімде бар да кәсіпкерлердің мықты сөзі бар да думай глобально дейді действуй дейді дұрыс дұрыс ұқсайды ғой соған осындай осындай м менің бір андай қасиетім бар өзіме керек бір сөз мен тоқтатпайды сол үшін де мен ыыы ә, даму марафонда, мысалы адамдарға айтам, найди свою мотивацию дня деймін яғни әр күн сайын адамда бір мотивация беретін сөз болу керек цитата мүмкін иә бір кинодан естіп қалдым фантиктен оқыдым маңызды емес контактыден оқыдым ба бірақ ол сөз күні бойы сенің мына миыңда болу керек қой гипофезіңда болу керек мына нейрондарыңды ояту керек ол заттар осындай әрекеттер оңай әрекет былай қарап отрсаң қиындатып керек емес бірақ үлкен нәтиже береді ы осындай заттарға жақын болу керек адам сол кезде өсесің қорықпау керек тағы бір сұрақ білмеймін қаншалықты ізген иә бірінші сізді жаңағы ыыы айжұлдыз десек жанар айжанова еске түседі екінші сол космоста жүрген қыран талапбек не байланыстырады екеуіңізді екеумізді үлкен дүние байланыстырады өмір бойы байланыста боламыз ғой енді қареке екеуміз былай айтқан кезде ыыы қыран мен біріншіден сыйлаймын себебі білем да жастарға беріп жатқан дүниесі көп ы оңай емес мысалы екін бірін миына жеткен жоқ та мобилография сабағымен өсіп кету дейді талап себебі бұл затты бәрі біліп жүрді да бірақ бұны айтатын бір наставник болған жоқ мысалы басында сол себептен ә, бастап кезе кезде мен ойлаймын да дұрыс бір рутина керек кезінде кіріп кетті ол кісінің да беріп жатқан жастарға беріп жатқан мотивациясы несі көп еңбек көп деп ойлаймын мен де енді жүз процент демей ақ бір 80% поддержкасын беріп көмектесуге тырысамын бірақ ол кісінің өзі бір космос басқа әлемде жүреді ол кісі атына заты сай қыран самолетте жүреді сторис қай жерде қарасам шетелде Сіздер мен америкада жүреді мысалы бұның барлығы әрине қуантады себебі менің мақсатым жалғыз мысалы бес алты адам ғана емес менің мақсатым болашақта кейін кез келген поколение зет поколение зет болмасын мейлі барлық осындай дәрежеге жетсе екен деп мен тек себебі қазақ қазақты егер, қазақ көтермесе кім көтереді басқа Европейец келіп сенің қолыңды созбайды бұл бұл жерде ешқандай раса бір басқа тема емес мен просто жанашыр ретінде айтып жатырмын бұндай заттарды сол себептен де ұм, адам білетін затын информациясын ішінде ұстамау керек мен түсінген затын білесің ба максималды түрде басқа біреуге пайдан тисін десең бөліс қорқпа, айт ол адамды сен шығарып алсаң өмір бойы адамның батасымен өтесің ол дейтін үлкен жақсы сауап деп ойлаймын Сау. ақыл жастан деген осы мінекей жастар осындай сіз сияқты болсын жастар менен асып кетсін мен тілекшімін тек аумин ал енді сізден қалай үйренуге болады енді осынды көп нәрсе айтып ватрсыз кітап оқисыз өзіңізді дамытасыз мықты видеолар тігін саласы музыка жаңағы жаңа пианино ойнапватсыз мысалы да жастарға жеңіл болу үшін енді барлығы ондай не болған жоқ қой сіз сияқты мынау шығармашылық ортада өскен жоқ мысалы да несімен солай болу үшін мысалы бір екі лайфхак айтып беріңізші осы мысалы оқырмандарыңызға одан кейін сіздің қандай сізде тағы да одан бөлек жаңағы сабджуллидан бөлек марафондарыңыздан бөлек тағы қандай курстарыңыз бар мысалы сізден білім алып үйренгісі келетіндер өйткені мен шынымен ертең қызымның сіз сияқты болғанын қалаймын да мысалы мен өйткені қыздарым өсіп келе атыр мысалы да өйткені ата аналар көріп отыр үлкендер көріп отыр қай жаққа жіберу керек чтобы сізден мүмкіндігінше көп алу үшін сіздегі білім тәжірибе ең оңай нәрседен бастау керек сен қазір қай жердесің қолыңда не бар сол нәрсемен бастау керек ыыы міндетті түрде бір қымбат дүние қымбат фото түсіру үшін қолыңда айфон одиннадцатый болу керек дейтін ондай заң жоқ кез келген нәрсемен жасайтын адам жасайды да сол себептен маңызды демес ауылда тұру мүмкінсің иә қазір мен көп оқушыларым ауылдан мен наоборот мақтанамын себебі олардың көрсетіп жатқан результаттары тіпті Ө, кейбір жандардан асып түседі да кейбір тіпті блогерлерден асып түседі мен кәдімгідей мақтанып айтамын әрдайым бұл біріншіден екіншіден біреуге еліктеп керек емес маған еліктеп мысалы мейірбек мырзаға еліктеп керек емес әр адамнан керегіңді ғана ал шемшік шаққандай ғой мысалы шағасың дәнін жейсің керек емес қоқысын лақтырасың демек менің беріп ватқан мотивациямды қабылда бірақ өз өзіңді жоғалтпа адам өз өзін жоғалтып алу дейтін ол жаман нәрсе сол себептен біреуге еліктеймін деп кейде артық қылып жібереді адамдар өзі өзін жоғалтып алады сол so, сол so үшін өзіңнің жақсы да жаман қасиеттерің бар енді өмір ақ пен қара ғой барлығын қабылдау керек Жа, жаман қасиеттермен күресу керек жақсы қасиеттерңді да асырып отыру керек әрдайым себебі адам өз өзін көтеріп отырмаса оны ешкім көтермейді негізі у нас есть мы орысша айтқан кезде бұл система ешқашан өлмейді себебі адам өз өзін жақсы көрген өз өзін сыйлаған адам ол өзіне инвестицияны аямайды біріншіден екіншіден өз өзін аянышты бір мүсәпір сияқты көрсетпейді да бұл ең басты мақсат керісінше өзінің жақсы қасиеттерін асырып отырады так мен бүгін мынандай нәрсе жасадым күнтізбені өзіне қарап мысалы демек мен бұған жеттім мен молодецпін деп отыру керек үшіншіден ыыы ә... мықты сенім болу керек сенімі бар адам айға да адам адам тіпті космосқа да ұшады сол себептен оның жанында сен арманың оңай білімді қалай аламын сізден білімді жалпы сабджули парақшасында өзімнің ә, білетін бір екі лайфхактармен бөлісіп отырам. ол лайфхактар өмірден үйренген нәрсем болуы мүмкін иә үлкен кісілердің айтқан сөзі асыл ұстаз ғұламалардың айтқандары болуы мүмкін немесе кітаптан оқыған бір информация болуы мүмкін бірақ демек мен әрдайым ыыы ә, жалпы бәріне бәрінгі, бәрінгі обобщенно білім емес бір басқа жақтан алып келген біліммен бөлісуге тырысамын да себебі жаңа зат бәрібір жаңа направление алып келеді сол себептен менің парақшама кіріңіздер оқыңыздар және күнделікті таңғы жетіде менде тікелей эфир болады міндетті түрде күн сайын шығамын өзімнің чемпиондарым үшін бұл жерде менде уже эго состояниесі ыыы тұрмайыншы дейтін нәрсе өліп қалған да менің ішімде бәрібір тұрамын уже мен не обсуждается будильник шырырлайды тұрамын тұрамын да ыыы жеңімді қайырамын да кірсем беретін мотивациямды берем сөйтіп сөйтіп өмірім жалғасады а ә, сабджулиден бөлек тағы қандай курстарыңыз бар ә, сабджюлиден бөлек жалпы сабджюлия ол марафон ол адам дамимын деген нәрсе бірақ қазір акцент менде көп адамдардың спростары статистика бойынша зерттеген кезде адамдар киім саласына көп бет бұрыжатыр да бұл өте қатты қуантады мысалы олстайл бізде футболкамен басталды ғой жалпы ыыы ә, изи стайл футболкамен басталды олстайлда кәдімгі бес алты сабақ болды общий он сегіз сабақ неше түрлі джогер шоппер ыыы ә, толстовка заттарды мысалы қазір поколение зет киетін нағыз оптимал дүниелер ғой бұның барлығын тігіп үйреттім енді бізде құдай қаласа рич стайл дейтін курс басталады яғни мен тек қана бір ә, мақсатын бір стильмен қатып қалмау адам әртүрлі қалау әртүрлі мысалы зерттеп келе мен осындай шешімге келдім енді адамдарға өте қымбат классикалық әдемі дүниені тігіп үйретемін құдай қаласа бұның барлығы түсіріп жатыр сайт дайындалып жатыр құдай қаласа заявка қабылдаймыз күтіп отырқан адамдар көп барлығы тек сіздер үшін еңбектің барлығы құдай қаласа осылай көрсетілетін болады кәдімгідей дайындалып жатырмыз бұл жерде үлкен команданың жұмысы бар ұйқысыз түндер бар айтылмаған сөздер мықты білім бар вау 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 стайл бәрі керемет ал ә, мен бүгін айжұлдыз ханымды жаңа жағынан таныдым сіздер де жаңа жағынан танып деген ойдамын көп рахмет жұлдыз ханым келгенңізге шынымен анау қазір қарасаң сырттан қарасаң сырты жарқырап жүргенімен адамның ішін тану үшін осылай жақын сөйлесу керек жақын ашылу керек сондықтан сізге рахмет өзім үшін де біраз жақ жақсы жақсы мотивация алдым и жастардың бізден кейін келе жатқан жастардың шынымен өте мықты екеніне көзім жетті дамыңыз өсіңіз и өзіңіздің оқырмандарыңыз фанаттарыңызды дамыта беріңіз үлкен рахмет, рахмет. менде бір сөз бар жалпы фанаттарыма айтатын бұл сөзді барлығы күтеді мен чемпиондарым біледі өс өн көгер көктем құласаң да тұра біл дейтін сөз рахмет келесі айдарларда кездескенше